Ассалаумағалейкум, достар! Чё там, қалайсыңдар? Таныдыңдар ма? Мен ғой бомж Боря, достар. Ішпедік па, чиги, ішпедік па? Ішпедік па, достар, ішпедік па? Давайте 100 грамм құйып жіберейін, ішсеңдерші. Достар, бүгін мен орнымнан тұрдым. Условия 5, достар, біздерде условия 5. Бір бөлмелі үй алғансың ғой. Еба, прикинь, прикинь, бір бөлмелі үй алғансың ғой, достар. Давайте смело лайктарыңды басыңдар, смело лайктарыңды басыңдар, бас! Ей, ей, ассалаумағалейкум, достар, сендермен бірге Янг бала. Достар, бүгін біздер деген Майнкрафт ойнауды жалғастыратын боламыз. Сол үшін давайте смело лайктарыңды басыңдар және де каналға подписаться етіп жіберіп, қана қоңыраушаны басып кетейік, достар. Бүгінгі видеода өздерің көріп отқандарындай бомждың өмірі, Боряның өмірі, яғни айтқанда Боряның өмірі. Достар, соны түсіретін боламыз. Давайте қызық болса, смело лайктарыңды басыңдар және де каналға подписаться ет. Ей, брат, подписаться ет. Ей, сен де ет. Сен де ет. Сен де ет. Ей, достар, давайте бәріміз подписаться етейік, достар. Боряның каналы десең де ойнап айтам. Бомж бүгін бомж қолында көрдіңдер ма? Несін, так, арақ ішем, арақ ішем. Ебать, прикинь, достар, в общем, смело лайктарыңды басыңдар, достар. Менің үйім, міне, достар, қараңдар, ана іште есік бар. Так, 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 достар, смело лайктарыңды басыңдар. Осындай видеолар көргің келсе, бірінші, екінші, үшінші бөлімін көргілерің келсе, давайте смело лайктарыңды басыңдар. Достар, айтпақшы, қазір тұра тұрыңдар, мен неге қойып алайын, сосын келетін боламын, давай. Юху, братва, чё там? Қалайсыңдар? Так, достар, міне, менің жататын жерім. Братва, Коля кетіп қалды, достар, қазір ғана Коля кетіп қалды. Коля кетіп қалды сыртқа. Бутылка сатуға кетті, достар, ол Коля. Менде де бутылка бар, қолымда бір бутылка. Оның ішінде бірақ арақ бар. Арақ таусылған соң бутылка сатамын, достар, мен. Байт, шыға алмай кеттік қой, маспыз, достар, маспыз біз. Шықтық, достар, біздің үйіміз Бургер Кингтің жанында орналасқан, қараңдар, Бургер Кинг. Күнде осы Бургер Кингтен мен деген тамақтанамын. Қап кеткендерін жейтін боламын, достар, осы жерден мен жеймін, қап кеткендерін есікті жауып кетейік, давай. Болмаса Коля ұрысып беріп жүреді. Бір рет есікті ашып кеткен кезде басқа районның нелері бомждар кіріп кетті, достар, сосын Коля ренжіп маған, ей, неге ашып кетесің, андай мындай деп. Сәл болмағанда қуып жібере жаздады. Коля өте мықты, достар. Коля мықты-мықты, базар жоқ Коляға. Ебать, мына Бургер Кингке кірейік, давайте, давайте. Е, Бургер Кингке қалай сонда, қалай кіреміз, а? Достар, Бургер Кингке кірейік, давайте. Кім бар екен бургерде сатушы болса жақсы болатын еді, достар. Так, братва, ақша беріңдерші. Ана жерде екен, достар, ана жерде екен шығатын жер, қазір барамыз. Ебать, мынандай машина өте керемет, достар. Мен бұндай машина алу үшін бір миллион бутылка сату керек шығармын, достар. Оған бір талай керек. Ал, достар, қазір келе жатырық. Бургер Кингтің артынан кірейін деп жатырық, прикинь, алдынан кірейік та. Ал, достар, міне Бургер Кингке кіреміз, достар, ал, бісміллә. Ей, кім бар? Кім бар? Братан, кім бар? Ей, братан, кім бар, братан? Мынандайлар шығарып алайық, достар. Ей, братан, кім бар, братан? Так, братан, кімдер бар бұл жерде, братандар? Эй, брат, брат. Эй, братан, братан, братан. Ішпедік па? Ей, жоқ, жоқ, ішпеймін, өзің іше бер. Брат, ішші 100 грамм. Ей, ішпеймін. Кетші бар, Ішпеймін дедім ғой саған. Е, брат, пожалуйста, ішші. Брат, ақша берші хотя бы. 150 теңге берші, брат, 150 теңге. Е, қайда ақша? Ақша жоқ менде. Е, брат, кетпеші, брат, бергеш. Брат, түріңе қарасам, iPhone ұстайтын сияқтысың ғой, брат. Әй, өмір қандай қатыгез ай. Ақша беріңдерші, ақша беріңдерші, ақша. Оны, мына братуға ақша сұрайық. Братан, бұл осы Бургер Кингте істейді ау деймін. Брат, есіктен кірсең, не қыласың есіктен кіріп? Братан, братан. Братан. Әпше, әпше. 2 бургер берсеңіз. Қайдағы бургер, қанша? Е, кетші, Боря. Неге менің бәрін қуа бересіңдер, а? Неге қуа бересіңдер? Әпше, әпше, әпше. Әпше, қарным ашты, әпше. Әпше, хотя бы пирожки беріңізші, әпше. Әпше. Көке. Көке. Ақша бар ма, көке? Көке, пожалуйста, ақша беріңізші. Ойбай, көке, ұрмаңызшы. Болды, болды, көке, ұрмаңызшы. Көке, көке, ақша беріңізші. Көке, пожалуйста. Көке, ақша беріңізші. Көке, ақша бермейсіз ба, не? Өмір қандай қатыгез. Ақша бермейсіңдер, бәрің. Көке, ақша бермейсіз ба? Мә саған онда. Мә, ақша тартып алғансың. Мә, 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 мә. Мә. Мә, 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 мә. Мә, мә, мә. Көке, өлмейді екен, жаныңыз базар жоқ, темірден жаралған ау деймін да. Йо, қалтасында окорочка салып алыпты ғой мынау, братан. Жеп алайын, жеп алайын. Тойып қалдым, сәл-сәл тойып қалдым, достар. Эй, кафеде ешкім жоқ, достар. Ақша беріңдерші. О, мына жерде жүрген. Көке. Көке, ақша беріңізші. Ә, көке, ақша беріңізші, көке. Көке, ақша беріңізші. Ақша бермейсің ба, не? Көке, братан, қайда қашып бара жатсың? Ей, бой, ұшып кеттім, достар. Ей, өмір қандай қатыгез еді, а? Өмір қандай қатыгезсің, а, өмір? Өмір қатыгез. Өмір қатыгезсің. Ал, мә, мынандайға қойып алу керек. Давайте. Ал. Өмір қандай қатыгезсің. Отырайықшы ғой. Айбай, құлап түстім. Отырайықшы. Қазір мыналар полиция келмесе болды бізге, маған. Сендер қорықпай ақ қоясыңдар ғой, маған полиция келмесе болды. Мына жерге отырып алайын, достар. Отыр, братва. Ал, достар, бүгінгі видеомызды, ей, достар, ей, бутылкамда арақты әлі ішпеппін ғой, сосын іше саламын. Ал, достар, бүгінгі видеомыз аяқталды. Сендермен бірге болған Боря. Ей, жоқ, Янг бала, достар. Смело лайктарыңды басыңдар, достар, және де каналға подписаться етіп, жанындағы қоңыраушаны басып кетейік. Әрине, достар, бірінші бөлімі бұл. Смело лайктарыңды басыңдар, екінші бөлімін күтіңдер, достар. Давайте. Давай. Ей, братва, давай. Хе-хе-хе.